желге қарсы күресек, яғни бұл жерде көп кешпей біздер қаржалады деген сөз шықты. Жарайсыңдар. Қазатбек. Қой тісін қайраса кешікпей боран соғады деген сөз шықты. Бізде күн батарда көк жер ашық болып, қызыл шапақ шықса, ауа райы жылынады. Бізде жаз найзағайлы болса, қыс жұмсақ өтеді. Жұмсақ өтеді. Жарайсыңдар балалар. Жаз найзағайлы болса, қыс жұмсақ өтеді дейді. Бұл қазақтың қандай сөздері? Қазақтың ырымы, ырым және тиім сөздері. Жарайсыңдар. Ал енді балалар, қазақ халқымыз ауа райын қалай анықтаған? Кім айтады? Ал, Меруерт. Аспанда жұлдыздар көп болса, ертеңгі күн ашық болады деп. Солай болжаған. Жарайсың. Тақымет айданасын айтамыз. Күн батарында қызыл болса, ертеңгі күні күн жылы болады деген сөз. Күн жылы болады деп болжаған. Тағым айтады. Егер де осы күзде біздер ағаштар астына сырғайды ғой, егер емен ағашы астынан қарай сырғайтын болса, онда бізде қыс қатты болады деген сөз. Қыс қатты болады деген, иә? Қазақ халқында сондай әртүрлі тиым, наным сөздеріміз көп екен, иә? Жарайсыңдар балалар. Ал балалар, мәтінді оқыдық қой. Мәтінді оқып түсірген болсаңыздар, сол оқылым тапсырмасынан мәтінді инсерт әдісіне саламыз. Инсерт әдісін білеміз ғой балалар? Иә. Ал онда жазамыз. Ал балалар, уақыт аяқталды. Жас болсаңыздар, кім оқиды? Қайсы қатарыптар? Қайсы көксейді? Білетін ақпаратқа бізде сәуір айының 14 мен 19 аралығында күннің суытуы және жаңбырлатуы халықтың жағдайы. Ал жаңа ақпаратқа қыста бұлт қарсы бағытта көшсе, онда бізде көп ұзамай қар жауатыны. Ал келіспеймінге қой тісін қайраса, қыс жұмсақ өтеді. Көңілінде сұрақ туындады, оған сүміленің суы қай айда жүреді? Қайда жүретіні сізге көңіліндегі сұрақ болды екен, иә? Жарайсың, жақсы. Тақым оқиды, ал Айзизасын оқиды. Қалғандарымыз білетін ақпарат, қазақ халқымыз ауа райын жан-жануарлардың әрекетіне қарап болжаған. Жаңа ақпарат, жылы жақтан құстардың ұшып келуіне байланысты наурыз айының соңына қарай жауған қар құс қанаты деп аталады. Келіспеймін, қой тісін қайраса, кешікпей боран соғады. Көңілінде сұрақ туындады. Неліктен халқымыз сүмбіле туса сол деп атайды? Сіздің де ойыңыз Динораның ойында атайды, не? Сәуір айының 8-9 күндері қызыл жұмыртқа салқыны өтеді. Жаңа ақпарат, жаз найзағайлы болса, қыс жұмсақ өтеді. Келіспеймін, қой тісін қайраса, кешікпей боран соғады. Көңілінде сұрақ туындайды. Құралай салқыны мамыр айының қандай күні айлықтары өтеді? Оқу мәтінін жақсы түсіндіңіздер ғой, иә? Ал енді осы мәтінде біздер оқу тапсырмасында біздерге шылау кездеседі. Сондықтан сіздерге шылаудағы түсініп кетейін. Шылау сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді байланыстырады деген балдар. Шылауда лексикалық мағына болмайды. Сөйлем ішінде шылау, яғни сөйлем мүшесі бола алмайды. Шылаулар сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді байланыстырады. Толық мағыналы сөздің жетегінде оған қосымша мән түспейді. Шылауларға қосымша жалғанбайды. Олар бөлек жазылады. Мысалы, ақ пенен қара. Ақ пенен қара деп оқимыз. Яғни бұл жерде шылау қайсы екен? Пенен. Алғашқыларында сөз бенен сөзді байланыстырса, кейінгілерінде қосымша мән түспеп тұр. Ал енді балалар, оқылым мәтінінен шылауларды табасыздар. Сол шылауларды қою әріппенен жазылған сөйлемдерге шылау қосып, оны қайта түрлендіріп жазасыздар. Тапсырманы орындаймыз. Тапсырма түсінікті ме? Иә. Ал балалар, тапсырманы орындап болған болсаңыздар, кім оқиды?
қайтадан. Берхан, оқи қойшы. Сабақ сайын күні бұрын дайындалған күнде ұшырып көріп, жердің бақыты ақылда көрген ата-бабамыз. Жарайсың. Ал балалар, бүгін тақырыпты жақсы меңгерген болсаңыздар, бүгін кері байланыс ретінде сіздерге мынау плюс-минус қызықты әдісі бойынша кері байланыс жасап өтесіздер. Плюсқа бағанды сабақта ұнаған нәрселеріңіз жазасыздар, қандай ақпарат алдыңыздар, сол туралы жазасыздар. Ал минус бағанына сабақтың ұнамаған немесе түсініксіз сәттерін жазасыздар. Жазып болдыңыздар ма балалар? Плюстан оқушыға жазғанын. Маған ұнағаны қыркүйек айында сүмбіленің суы жүреді. Сүмбіле жаңбыры өткен жердің көдесі қалың болады. Жарайсың. Ал мағытада кім оқиды? Ал Назым сен оқи ғой. 6 айдың қыстың қақарлы бораны мен қатты аязын ақырап айы деп атаған. Және кім оқиды тағы? Оқитындарыңыз бар ма? Динара оқи ғой. Мен плюске сүмбіленің суының не екенін түсінгенім, ол маған ұнады. Ал енді минусқа келетін болсақ, маған барлығы түсінікті болды, мен ештеңені түсінбей қалған жоқпын. Қызықтыға келетін болсақ, ақырап айының не екенін түсіндім. Маған жалпы сабақ ұнады. Жарайсың. Ал балалар үйге тапсырма, 5-ші тапсырманы аламыз. Шуалды үйге оқып келеміз балалар. Тапсырма түсінікті ме балалар? Қош сау болыңыздар.